Елде ауылдық округа кімдерін сайлауға дайындық қызу жүріп жатыр. Алдағы маңызды саяси науқанның басты міндеттерінің бірі ашықтық пен заңылықты қамтамасыз ету. Партиялық емес бақылау орталығының облыстық филиалы қазірдің өзінде өз жұмысын бастап кетті. Партиялық емес бақылау орталығының қызметі сайлауға, оның ішінде сайлау учаскелерінде мониторинг жүргізуге бағытталған. Ойым мемлекеттік деңгейдегі сайлау кезеңінде саяси, экономикалық, әлеуметтік және мәдени құқықтар мен бостандықтарды іске асыруға және қорғауға ниетті. Бүгінде мамандар 278 белсенді азаматты ауыл әкімі сайлауының әділ әрі ашық өтуін сырттай бақылау үшін оқытудан өткізуде. Бұдан соң ұзақ және қысқа мерзімді байқау миссиясымен сайлау учаскелеріне жібереді. Орталық саяси науқанда барлық сайлау учаскелерін қамту жоспарланып отыр. Тек ауылдық округ және кент әкімдерінің сайлауы 25 шілде күні өтеді. Бүгінде кандидаттарды тіркеу жұмыстары жүргізілуде. Қазіргі уақытта біздің филиалымыз 278 байқаушы дайындап отырмыз, оқыту шараларын жүргізіп отырмыз. 31 әкім сайланады, 25 шілдеде 89 учаскеде дауыс беру процесі өтеді. Соны бақылап біздің ең басты мақсатымыз соған қатысып, белсенді түрде қатысып, бақылау жұмыстарын атқаруға.